1963 жылы Нархоз университетінің іргетасы қаланды. Кеңес одағы кезінде жоғарғы оқу орындарының алдыңғы қатарында болды. Бүгінде аталмыш білім ордасынан 140 мыңнан аса түлеп ұшты. Биыл да жаңа талапкерлерді қабылдауда. Биыл мемлекет тарапынан 142 білім гранты берілді. 7000 студент оқитын оқу орны үшін бұл аздық ететіні сөзсіз. Сондықтан бизнес әріптестерімізден ұсынылған 100 оқу гранты сарапқа салынды. Интеллектуалды олимпиадаға бүкіл Қазақстан бойынша 4500 мектеп түлектері қатысты. Аталмыш білім ордасының ректоры интеллектуалды олимпиаданы жүргізу барысында ОБТ-ның тиімсіздігін байқапты. Біз онда біраз нәрсені аңғардық. ОБТ-дан жақсы бал жинағандардың IQ-і төмен көрсеткіш көрсетті. Бұл тестілеудің тиімсіздігін байқатады. Айтпақшы, бұдан басқа да ірі гранттар Нархозда жыл сайын ұйымдастырылып тұрады. Бізде Қазақстандағы ең айтулы гранттар бар. Ол біздің акционеріміз Болат Өтемұратовтан ұсынылды. Оған ие болған студент тек оқу ордамызда тегін білім алып қана қоймай, шетелдегі белді жоғарғы оқу орындарында жаз мезгілінде өз мүмкіндігін шыңдауға жіберіледі. Бүгінде мұндай гранттардың өз иелері бар. Бірақ аталмыш оқу ордасында ақылы түрде білім аламын десеңіз, көп кешікпеңіз. Себебі құжаттарды қабылдаудың соңғы күндері өтуде. Ендеше студенттердің білікті маман атануы жолында аянбай тер төгетін Нархоз университетіне асығыңыздар.